Сияқты өңдеу өнеркәсібін дамыту үшін қосымша 100 миллиард теңге бөлінді. Зауыт, фабрика ашып, дайын өнім шығарамын деген кәсіпкерлер енді өнеркәсіпті дамыту қорынан арзан несие ала алады. Үкімет жариялаған жарты жылдықтың экономикалық көрсеткішіне сәйкес, бұл салада қазір тұрақты өсім бар. Былтыр елімізде көптеген саяси реформалар жүзеге асты. Ал биылдан бастап ел экономикасын дамытып, халықтың әл-ауқатын арттыруға ерекше басымдық берілген. Сонымен жарты жылдағы көрсеткіш қандай? Үкімет жоспарлы межені бағындыралды ма? Бірінші жарты жылдықтағы әлеуметтік экономикалық даму қорытындысына қарасақ, нәтиже жаман емес. Экономика былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда 5%-ке көтерілген, ал тауар өндірісінің көлемі 4,18% артып, қызмет көрсету саласы 4,19% өсім көрсетті. Негізгі капиталға салынған инвестиция 13%-ке көбейіп, 6 триллион 700 миллиард теңгеден асты. Әсіресе көлік, денсаулық сақтау, сауда, ауыл шаруашылығы мен білім салаларына салынған инвестиция көп. Биылғы жылдың өзінде де 4 келісімшарт жасалды, құны 40 миллиард ақш долларынан астам, құны болатын 4 жобаға қол қойылды. Одан бөлек, өткен жылы алдағы 5 жылға арналған біз инвестиция саясатты дамыту бойынша тұжырымдама бекіттік. Бұл тұжырымдама ең алдымен инвестклиметті жақсартуға, оның ішінде шикізаттық емес салаларды дамытуға бағытталған. Яғни еліміз шикізатты шетелге сатудан көрі, оны өзімізде өңдеп дайын өнім шығаруға ден қойып отыр. Биыл бұл салада 10 зауыт ашылып, 700-ден астам жаңа жұмыс орны құрылды. Өсім 3,5%. Әсіресе машина жасау мен электр құрылғыларын, азық-түлік пен түрлі сосын және құрылыс материалдарын өндіруде жетістік бар. Десе де жұртты алаңдатып отырған қымбатшылық пен шарықтаған инфляция. Жыл басында ол 21%-ке жеткен еді. Оны азайту бойынша жүргізілген кешенді жұмыстардың нәтижесінде қазір инфляция 14%-ке дейін түсті, бірақ қайта көтеріліп кетуі ғажап емес. Сыртқы факторларға қарасақ, инфляциялық қысым төмендеп келеді. Оған сауда экономикалық жағынан әртес елдерде инфляцияның төмендеуі әлемдік азық-түлік бағасының сәл арзандау әсер етті. Ал ішкі факторларға келетін болсақ, жанар жағармай мен коммуналдық тарифтердің қымбаттауы секілді факторлар инфляцияға тәуекелдерді сақтап отыр. Яғни жылу, жарық пен су бағасының қымбаттауы түрлі қызметтер мен азық-түлік құнының көтерілуіне түрткі болуы мүмкін дейді Пірматов. Дегенмен жағдайды бақылауда ұстап, жыл соңына дейін оны керісінше 11%-ке түсіруге тырысамыз деп отыр. Ал сарапшылар болса, экономикалық өсім болу үшін макроэкономикалық тұрақтылыққа қажет дейді. Яғни жұмыссыздықтың белең алып, инфляцияның шарықтап, теңгенің құлдырауына жол бермеу керек. Досжан Маратұлы, ұлттық арна.